Біздің салонның аты Айки Бьюти салон. Оның бағыттары: макияж, маникюр, шугаринг, наращивание ресницы және де ұлу терапиясы. Бізде команданың мүшелері: Сабырқұлова Ахмири, яғни мен, және де қасымдағы әріптесім Бақытқалиев Нұрдәулет. Бізде салонның ерекшелігі ұлу терапиясында. Мысалға, ұлуда натуральный коллаген бар, эластин бар, кислота қышқылы бар және де пептид антибиотиктері мен витамин А, С, Е витаминдері бар. Бізде клиенттермен өте жақсы қарым қатынас орнатылғаны дұрыс деп есептеймін. Любой жерде, әр кезде клиенттің айтқаны дұрыс. Әр келген клиентті, мысалы, жақсы көңіл күймен қарсы алу қажет деп ойлаймын өз басым. Және де біздің салонның бюджеті, мысалға, бір айда 917 мың теңге табыс түседі және де одан түсетін пайда 322 мың теңге пайда түседі және де кететін шығын 295 мың теңге. Ал соны 3 айда есептейтін болсақ, 2 миллион 751 мың теңге табыс түседі, 966 мың теңге пайда және де кететін шығын 885 мың теңге шығын кетеді.